Қайырлы футбол күні, құрметті көрермен, тікелей эфирде Қазақстан Кубогы алдын ала іріктеу кезеңінің екінші тур ойыны Ұлытау Мақтаарал арасындағы матчты назарларыңызға ұсынамыз. Бұл ойынның комментаторы Бексұлтан Келімқос. Ендеше назарымыз отандық футболымызда. Кеттік. Қатысатын 19 командадан тек 3 ғана ұжым финалдық сайысқа Кубоктың жалпы басты кезеңіне жолдама алады. Ұлытау әлде қайда басым болды. Сонымен қапталдан пас атылды, соққы жеген және дегенмен қақпадан қиыс. Шабуылды жалау керек, дәл солай. Міне шабуыл. Ортаға пас, соққы және я, Рамазан Али оғлы. Қазір соққыш сауғады дайын, дәл солай. Аслан тепті және қақпа маңдайшасына тура тиді. Бірақ шабуыл әрмен қарай жалғасады. Мусаев бас асырды, өте биік және ол допты да Дәуленов өз қолына қақшып алды. Айтылауын қазір тамашалайық. Рафкат Аслан. Сонымен өте алыстан бақтаған соққы және гол! Мәссаған қандай ғаламат гол бұл! 40 метрден тұрды да сала салды. Сомдық гол! Бұл әрине осы алдын ала іріктеу кезеңінің ең үздік голы, ең әдемі гол. Бақтауын алды. Және орта қарай ойысып келе жатқан Максим Скорх, я. Жақсы дриблингке бара жатқан еді, бірақ оны не ойыншылар. Мақтарал жылдам доптан айырылды тағы да. Өте алыстан соққы тағы да. Бұрыштама добын асырды және баспен соққы Асланбековтен, бірақ маңдайшадан биіктеу ұшып кетіп қалды. Ой-ой-ой, Жандар Жанғалиев өте алтын лақтырғысы келіп тұр. Міне лақтырды. Сонымен Добай балаңда күріш жалғасуда, соққы және сонымен Арипов бас асырды және Жандар Жанғалиев сәт. Міне пас асырылды және Жандар Жанғалиев тағы да сенімді ойнады. Керемет. Топты бірінші орынмен аяқтау үшін жеткілікті болады. Ал Мақтарал шабуылы. Жанғалиев топты өз қолына алды. СДФ Мереге қарсы ойында секілді. Үрей қалып. Міне тепті. Я, тікелей соққы, бірақ қақпандастыруға дайындалуда, бірақ бұл да сәтсіз. Жанхаев міне жылдамдығын жүйткіп келді. Соққы және гол емес. Ау, бұл жерде. Я, кешіріңіздер. Я. Жанхаев. Уақытына қосылған 3 минут аяқталды. Сөйтіп бізде матч тәмам. Есеп бірден өл, құрметті көрермен.